Құрметті көрермен, таң студия бағдарламасы қуанышпен бөлісуге әрдайым асық сіздермен бірге және тағы да осындай бір қуаныш болайын деп тұр. Бүгін студиямыздың төрінде белгілі киноактер Рамазан Амантай және Рамазанның бүгін туған күні. Рамазан, қош келдің. Туған күнің. Туған күнің менен. Туған күнің менен. Рамазан, туған күнің менен. Насыйлық біздің арнамыздың атынан. Алла разы болсын. Мәссаған, кәдімгі. Қуаныш, доброе утро деген осы шығар. Осы ғой, осы ғой. Керемет. Үйге барып, ыстық шаймен дәл қазір ашып, жаңа дәм татсам болады. Отырасың енді. Бұны мен келіншегіммен бірге ашайын. А, сүйт, сүйт, сүйт. Сүйт, иә. Дұрыс қой, дұрыс қой. Бәрекелді, рахмет. Бізден сыйлық енді. Иә. Өнердің биіктігі биігінен көріне бер. Үлкен-үлкен белестерден. Рахмет. Қалай енді туған күнің қалай сезіліп жатыр? Бар болған 23 екенсің ғой. Және оның қоса оған қоса айта кету керек, бүгін халықаралық кино күні екен. 2 қуаныш тұспасы түс келіп тұр. Тек әр сайын жыл сайын айтатын шығар саған. Халықаралық кино күнінде бірінші рет естіп тұрмын. А, бірінші рет естіп тұрсың. Енді біліп жүресің. Жыл сайын сенің туған күніңмен қатар. Иә, халықаралық кино күні. Халықаралық кино күні де тойланады екен. Иә. Сонда сәйкестік. Рамазан шок болып отыр. Шок. Негізі осы туған күн ерекше болды. Біріншіден сіздерге рахмет. Шақырып таң атпай өстіп қуантып, сыйлық болады деп мүлдем ойлаған жоқпын. Алматы арнасы, таңғы студия ғажайыптарға толы екеніне бүгін бір көзім жетті. Одан кейін ерекше туған күн басталды кеше 12-ден бастап өткені енді бірінші рет келіншегіммен қарсы алдым осы туған күнді. Отбасылық қалай өзгеше ме екен? Өзгеше екен, өйткені кәдімгі шоу қылып тастады ғой кеше түнде. Қалай болды? Иә, біз инстаграм желісінен көрдік, бірақ сонда да өз аузыңмен айтсаң. Қандай сезімде болдың түннен бастап? Күшті, иә, кәдімгі митинг сияқты десең. Көп адамдар жиналып, от шашылып, атылып жаңағыдай. Бір мереке сияқты өтті, бір жаңағы тәуелсіздік күн ма? Иә, иә. Сондай бір атмосфера. Шоумен кәдімгі. Иә, сондай атмосфера болды. Шексіз қуандым, шексіз бақытты болдым, жақын адамдарым қасында болды. Мен керемет жерге келдік. Иә, негізі мен Рамазан түсініп тұрмын, өйткені мен де бұған дейін келіншегім жаңағы ұйымдастырған ғой, шар алып келіп, бәрін сәндеп. Бұған дейін мұндай болған жоқ қой менде. Иә, бір отбасылық, біреу әйтеуір елеп. Үйленген деген жақсы екен ғой. Иә, бір сыйлық берген кез болды. Оған дейін енді ата анамыз, туысқандарымыз, жай конфет же ғой, ақшаңды ала ғой, дей салатын болды. Әйелдің құттықтағаны қандай жағып бара жатыр а сіздерге. Шоу ғой, кәдімгі шоу. Тек қана жүргізуші ғана жетпейді, ал былай бәрі болады да. Тамаша. Енді үйленген жігіттердің бақыттарын көріп мен бір. Сен өз күйеуіңе сөйтіп құттықтамаған сияқтысың ғой күйеуіңді. Жоқ, құттықтадым. Енді неге таңғалып отырсың? Тамаша, енді Рамазан. Мен күйеуім таңғалған шығар. Биыл 2021 жыл қазақша бизнес Түркияда фильмі экранға шықты. Шығады. Шығады. Иә, шығады. Жалпы фильмнен өзің қандай әсер алдың? Жабық көрсетілім болды. Жабық көрсетілім өтті. Иә. Өз деңгейінде. Керемет әсер алдым. Өткені еңбек, барлығы еңбек, киноның бағасы барлығы экранда тұр. Кино біткесінде әркім әртүрлі сындар айтты. Сындар болды ма? Сындарында пікірлерін, мақтауларын айтты барлығын енді. Мінсіз дүние болмайды ғой. Әрине. Бірақ десе де көп басым бөлігі, адамдардың басым бөлігі өзінің ризашылығын жеткізді. Қазақ киносына деген ризашылығын жеткізді. Өте тамаша әсер алдым. Бұйырса енді ол көп мың естігенше бір көрген жақсы дегендей. Барып көруге шақырам бәріңізді, Құдай қаласа. Сол кезде сіздерден сұраймын десең. Керемет. Ендеше дәл қазір барлығымыз трейлерді көрсек, иә? Енді 30-шы желтоқсанда үлкен экраннан жол тартады, бірақ дәл қазір біз трейлерін көріп алайық. Тамаша, өте қызықты. Мына фильмді көрсек, кәдімгідей шегіміз қатып қалатын сияқты. Иә, күлкіге гарантия. Иә, Рамазан, енді айта ғойшы, жалпы түсірілім қалай өтті, түрік елі сендерді қалай қарсы алды, қандай қызықтар болды? Керемет қаржылы, өз сол кезде Түркияның трендке шығып кеткен кезі еді ғой, бір қазақтар үшін.
Өткені бүкіл қазақ даласы бір Түркияға көшіп кеткен сияқты. Түркияда емес, Қос-қостан емес, Сүйікпекте. Үй алып, сояққа үй алмағандардың өзі жағы барып саяхаттап, ең құрғанда товар алып келетін болды. Сонда бір жаппай бір Түркияның трендте кезінде түсілген кино. Сол кезде енді Қазақстаннан келетін қазақтар үшін бір жа достопримечательность болдық. Түркия бизнес бағдарламасы келіп жатыр. Дикий арман бар деген сияқты. Сонда бір күшті атмосфера түсілді. Келіп қолдаған қандастарымыз көп болды. Өзі былай күшті атмосфера болды өзі. Сондықтан естен кетпес түсірілім, естен кетпес бөлім болды деп толығымен сеніп айта аламын. Одан кейін қандас мемлекет түсірілімде әдеттегідей біздің ұжым жиналса, бизнес по-казахски, қазақша бизнестің ұжымы жиналса, Жан ағамыз бар, бәрі, Нұрлан ағамыз бәріміз жиналған кезде енді ол уже бітті. Бизнес по-казахскидің бір жаққа мысалы түсіріліміне ұшып аэропортта кездескеннен бастап хикая басталады. Кинодан бөлек өмірде. Қалжың. Иә, қалжың бітті. Бүкіл нәрсені ұмытамыз. Жиналамыз бітті. Содан басталады. Өздеріңізше бір сериал болдыңыздар әлгі жерде. Өз алдымызда бір сериал. Өте енді сөз жоқ, керемет өтті. Қызық-қызық сәттер көп болды. Енді биылғы жыл, 21-ші жыл ерекше жыл болды. Сен үшін тұрмыс отбасын құрдың, жаңа кино түсірілді дегендей. Тағы қандай сәттермен есте қалды? Көп нәрсеге көзқарасым өзгерді. Отбасын құрдым. Үш бірдей туындыға түстім. Одан кейін 100-ге жуық ән жаздым. Оо, 100? Иә, осы жылы примерно сондай болды. Мәссаған. Рекорд сияқты ғой. Рекорд. Негізі общий 400-дей ән. Осы жылы сол бір 100-ге жуығын жаздым ау деймін. Мықты-мықты. Содан кейін сол отбасымның жанында көбірек болдым осы жылы. Өткені отбасын құрмай жатып, сәл бойдақ өмірмен арпалысып жүріп, ата-анамызға біраз жыл көңіл бөлмей кеткенін түсіндім. Отбасыммен бірге жаңадай араласып, ол кісі жақсы адамдар екен деп әзіл айтады. Сондай бір керемет жыл болды. Мен өмірімді бір 80-90 пайызға өзгерткен жыл болды деп айта аламын. Иә, меніңше отбасы құрған себебінен 2022 жылы ән жазған саны одан да өсетін сияқты ғой. Құдай қаласа. Енді Рамазан, сенің шығарған әндеріңнің сөздері ерекше. Тыңдап жүрміз ғой. Өте ерекше. Оны бетіңізге айтайық. Үйленбей тұрған кезде сіздің әндеріңіз махаббат туралы, бойдақ туралы, бойдақтық туралы болды. Тақырыбы. Иә, тақырып. Қазіргі тақырыптар өзгерді ме? Тақырыптар болған. Бақыттымын деген сияқты. Өзгерді негізі. Бақыттым болғанда келіншегім деген сияқты бір жазатын болыппын өзім. Енді шабыт сол жақтан келіп тұрса негізі жазып шығасың деген сияқты. Сонда ана дуэттердің темаларын түсінетін болыппын жайлап. Бірақ енді әйелі бар демесең де бойдақпын дегендей. Андай махаббат жайлы да бойдақ шығарса да жаза беремін, бірақ сол шабыт баяғы шабытқа. Түсінікті. Тамаша. Керемет, енді бізде әр келген қонақпен жаңағы блиц сұрақтар қоямыз қонаққа. Блиц сұрақ тез жауап беру керек. Дайын болсаң, бастайық. Ойланбай тез жауап беру керек. Ал ең басты қасиетің қандай? Мен ең басты қасиетім қарапайымдылық. Қарапайымдылық. Не үйренгің келеді? Әрбір сәтте ке қуануды. Сен үшін не қымбат? Шындық әлде комфорт? Комфорт. Мойындағаныңа рахмет. Уақыт машинасы болса, қай кезеңге барар едің? Любой, кез келген. Бала кезіме баратын едім. 2100 жылға барын келмей ма? Білмеймін, мен өзім андай бір ескілік жақсы көремін ба. Мен шәмшілердің дәуіріне баратын едім. Ой, бәрекелді. Айтшы енді, сыннан қорқасың ба? Қорқам. Бірақ көтер алам, сынны есте алам. Тамаша. Жарайсың. Шығармашылықсыз өмір сүре аласың ба? Жоқ, өмір сүре алмаймын. Ең жақсы көретін сөзің қандай? Ең жақсы көретін сөзім?
Жаным деп айтпаш бірақ. Жаным деп айтпай қой не ол. Бәрі айтады. Ең жақсы көретін сөзім балам шығар енді. Балам. Балам. Керемет. Түсінікті. Ең жақсы көретін адамың? Ең жақсы көретін адамым. Иә. Ал енді таңдай. Егер әкемді, шешемді, ата-әжемді, келіншегім, бауырларым бәрі бір адам болса, сол адам жақсы көремін. Тізіп айтып беріңдер. Рахмет. Ең жақсы көретін фильм? Ең жақсы көретін фильм Бизнес по казахски Түркия. Тамаша. Бақыт неде? Бақыт. Бақыт отбасыда. Жақындарда. Дұрыс айтасың. Талант мықты ма, еңбек күшті ме? Еңбек күшті. Соңғы рет қашан қатты қуандың? Жаңа. Жаңа? Жаңа біз сыйлық берейін бе? Мә, саған бәрекелді. Қуантқанымызға біз көп қуаныштымыз. Сенің келгеніңе көп көп рахмет айтамыз. Туған күнің бола тұра, түнде кеш ұйықтай тұра. Ұйқыңды қиып біздің студиямызға келіп, осындай көңілді сұхбат өткізгеніңе көп көп рахмет айтамыз. Рахмет сіздерге. Енді шығармашылық табыстар тілейміз. Рамазан, тағы да алдағы болашақта 2022 жылы керемет-керемет жаңалықтармен міндетті түрде күтеміз сені. Әмин. Мынау 30-шы желтоқсаннан басталатын қазақша бизнес Түркияда фильм көріңіздер және ең бір кассасы жоғары мықты фильмдердің бірі болсын. Әмин. Рахмет. Алла разы болсын. Енді біздің көрерменге бір тілек айтып жіберсең, жаңа жыл тәуелсіздікпен. Иә, құрметті Алматы арнасының аса мәртебелі көрермендері, келіп жеткен жаңа жыл мерекесі құтты болсын, өткен тәуелсіздік мерекеміз баянды болсын. Басқа бағдарламалардан осы таңғы студияның орны бөлек мен үшін. Рахмет. Көп рахмет. Иә, шынымен өте тамаша. Жылу сыйлайтын елдің назарындағы бағдарлама жасай берсін. Ой, рахмет. Аман сау болыңыздар. Тек қуаныштардың барлығы сіздерге жасты болсын. Әй, бәрекет, айтқаның келсін. Көп-көп рахмет. Ал бізде қымбат көрермен жарнама.